Мәзхәпсіздік дегеніміз не? Кеше конституциямызға дін және діни бірлестіктер туралы өзгеріс енгіздік қой. Өзгеріс енгізген кезімізде біз тарихи жаңа Имам Азам Абу Ханифаның жолын мойындайтындығымызды, құрметтейтіндігімізді көрсеттік. Осыған не себеп болды? Ең бірінші себеп мазхабтарды жоққа шығару үдерісі белең алды бізде. Кімдер оны жоққа шығарған? Оны жоққа шығарған вахабизм. Өзі вахабизмнің өзі мазхабсыз мазхаб болды. Төрт мазхаб мойындамайтын, жалпы мазхаб атауын мойындамайтын өзінше бір бесінші мазхаб деп айтуымыз керек. Біз соған қарсы бүкіл Қазақстан өз қоғамында діни сана оянып, мазхабты қояйық, бүкіл мазхабтың бәрін жоққа шығарып жатыр деп Имам Азам Абу Ханифаның мазхабын қойдық. Мазхабсыз болмайды деген сөз, бізде діни тәжірибе деген мәселе бар. Жаңа айттым ғой, діни сана, діни сенім, діни тәжірибе, діни таным. Біз 14 ғасыр бойындағы немесе өзіміздің 10 ғасыр бойы мұсылмандығымыз қалыптасты. Соның негізгі желісі діни тәжірибе. Ал діни тәжірибе ол сабақтастан тұрады. Біз Имам Азам Абу Ханифаның одан кейінгі мына Матуриди ақидасының бүкіл шаблондарының барлығы қайталау деген сөз адат, да қарасаң. Бұл біздің діни тәжірибемізді сақтаудың, діни танымымызды нақтылаудың, діни санамызды әрдайым жаңғыртудың бірден бір жолы осы. Сондықтан мазхаб деп осыны айтамыз біз, жолымыз деп, біздің жолымыз деп. Бұл өте шарт біз үшін. Біз егер бұдан ауытқып кететін болсақ, бұны біз платформа ретінде алуымыз керек бұл мазхабты. Бұл не үшін керек деген кезде, біздің мынау өркениеттік негізімізді, мәдени негізімізді, болмыстық негізімізді, анталау, осы негіздерімізді сақтаудың бірден бір жолы. Сондықтан исламдағы мысалға мазхаб, немесе біздің қазіргі мазхабымыз Имам Ағзам деген кезіміздегі біздің мақсатымыз, сол анау болмыстық негіздерім сақтаудың бірден бір кілтіретінде қарастырамыз. Ал осы мазхабтар жоққа шығару, бүгінгі сәләфизмде ол қарасаңыз, исламдағы интернационализм сияқты көрінеді, солай болады. Немесе исламның жаһандануы деген үдерістер бар ғой, соның айнасы келе жатқан. Сондықтан біз ұлттық негізімізді сақтаудың бірден бір жолы ол мазхабта жатыр бізде. Өзімізді сақтаудың инстинкті, қорғаудың инстинктінің барлығы ол біз тарихи тәжірибемізде жатыр. Сол тәжірибеміздің біреуі бұл Имам Ағзам Абу Ханифаның фықықтық мазхабы, Имам Матуридидің ақида мазхабы. Осыларды біз ұстау арқылы ғана өзіміздің болмыстық ерекшелігімізді сақтап қаламыз. Онсыз мүмкін емес.